Джиги, небольшая реклама, бұл Миксдинге. Көбісі білет, Миксдин қазір зомби сервер ашты, бір алтадан. И соған ойнағысы келетін адамдар олса, бізден бірге, конечно же, IP астында олад, ВК группа барлығы астында олад, кіріңдер, күтем сендерді. Просто кәм сөз жоқ, әдемі сендердің активностеріңізге, просто әр видеода айтқым келе береді, шынымды айтайын кәм, просто емой кәм, көріп бар о. Қуанам бар ау сендерге адушы рахмет кәм таттау 100 мың подписчик бар адамдар мынандай лайк жинай алмайды. Мен өзім көржім сендерге адушы рахмет. Сендерге әдемі сендердеге ұнататын кәмгі просто соло выживание. Бұл жақта выживание де бар, атыс та бар, рейд те бар, антирейд те бар. В общем барлығы бар. В общем бар ау кәм сендерге 100% ұнайды деген ойдамын енді. Конечно же лайк и комментария и жазылу каналға. Олсыз болмайды. И рекламадан кейін видеоны жалғастыра берді. Так, жүрге омып баратырм, емая. Мен ойнағыларың келсе, растан. Конечно же, фьюри расқа кіріңдер. Ол жақта дейін просто кәм уникальный сервер. Ол жақта сендердің ұнататын барлық заттарың бар. Мен көбінесе соло сервер мен и дуо серверді ойнаймын. Егер де ойнағыларыңыз келсе, мен барлық IP-ді описанияға қалдырып жатырмын. И өздерің көріп тұрғандарыңыз деміне дәл өзі шығып тұр. И сендерге магазинге промокод бар. Осы промокодты қолданып, и өздеріңізге 75 рубльге дейін ақша алсаңыздар болады жеге. Давайте. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа баратсың, ол жақта сенің киінетін затың жоқ па? Онда саған Лутфарм көмектеседі. Бұл жақта 2% комиссия и 5% бонус береді. Миллионға дейін бұл жақта деген әдемі скиндер бар. Сен Лутфарммен бірге бол. Запись запущена. Кеше ғана вайп болды. Кеше ғана. Күні кеше сағат 2-де вайп болды. Мен бүгін запись жасап отырмын да. Адамдарда уже. Барлығында калаш. Сачелмен рейд жасап отырмын. Карта енді кішкене кішірек болды. Соло сервер болғаннан кейін. Мен қазір соло серверден ойнадым, если че. Енді бүгіндік планымыз қалай енді. Бұл енді соло сервер болғандықтан. Конечно же, компонент фармить етіп. Переработка. И потом просто қысша қара тұрады чарында отын бір. Эсон жаққа қаратама, бір город NPC-ге жақан тұрғанда жақсы еді негізінде. Давайте Эсон жаққа қарата тұрайықшы. Мен бұл серверге кіріп, сразу пляждан шыққан кезде адамдардың барлығы калашпен жүріп и рейд етіп жатыр. Бұндай бомж не істей алады? Қолында изучение жоқ, қолында ресурс жоқ, қайтадан барлығын бастау бұндай жерлерде қиындау. Мен соған қарамастан барлық компоненттерді жинап и ресурстарым жинап үйіме баратқанымда алдымнан ең бірінші калаш есімді кездестірдім. Так, маған бір қонақ келетір, по-моему. Қолында револьвер бар. Походу, хазмат пен тұр, әне тұр, АФК тұр. Мен маған қара келе ма, келмей ма, оны білмей ма. Но келсе, шапалағын беруге тұрсу керек. Походу, келетір ау дейм. What the fuck? Ё-моё, мұны Акамен жүрген адам мұны дейм. Нандай атыспен даже лучник тулат алмайды шығармыз жеге. Ничего, сдаваться етпейміз жеге. Қайтадан ресурстар жинап, үй салуға тырысамыз. Негізі мына жер жақсы жерде супермаркет бар. Бірақ мына жерде бір нормальный үйлер тұр екен. Мына жаққа тұратын шығармын мен 100%. Мына жаққа ресурс жинайын қазір мен. Осы жерге үй салып тастаймын. Осы жерге тұрамын 100%. Ну, негізінде типа қызық үй болды, мына жерлер негізі фундамент, мынаның бұйырса үстін үлкейтем. Пока что ресурстарды киттен алады ғой, киттен дом деген кит бар, в общем. Қазір кішкене компоненттер и аз маз ресурстар фармить етіп айтайық енді, неде болса. И потом солардың барын плавить етіп, үйді кішкене үлкейтеміз ғой. Так, супермаркетте кәм жоқ қатысы кетіп отыр ау деймін, походу ана жер хазмат пен оружиемен бірі жоқ. Бар хабар алып қайтайық. Сюда жирный ма. Ничего, балбасы. Біздің қолымызда тек қана пока что лук бұйырса оружие алғаннан кейін көреміз. Тағы да бардым сол жерге. Мүмкін бірдеңе выбивать етіп алармын деп ойлап. Но мына жақта бір тупой адам жүр. Тихо, там стреляется. Иди их убей, алло.
Я бомж. Их убей, там с Томпсоном стреляет. Ты слышишь? Мынандай даттау тупой адамды көрген жоқпын жегейм. Аржақта рейт жасап атыр. Мынау бомжды өлтіріп, қолында лукпен. Мына адамның атын жаттап алыңдар. Ең бірінші Томпсонды осыдан алатын боламыз. Байдамыз. Дәл осылай екінші верстак шықты. Дәл осылай метал фармитет атқанында, қапталында бір кебеткіге жоске рейд жасап атырды. Конечно же, ондай рейдке антирейдерлер де келеді. Калашист просто барлығын өлтіріп тастады, но бірақ ол барлығын лутать ете алмайды. Супермаркеттің алдында өлтірген адамды менде тек бір шанс болды, соны лутать ете алуға. Тихо. Қалайкен. Қалайкен Томпсон мен өлтіріп кеткен мені. А? Қазына түре. Так, бізде Томпсон бар, да? Қазмат бар. Енді бізге азмаз ресурс фармитету керек, и сосын үйді защищать аламыз енді. Так, и уорго, в общем, нормальный голд, в общем, полностью металл голд садом. Сейчас ажах там металл фармитетик пелен, но в общем, пока что балхватер. И индами сыртка шық парадында, мне хтарда вообще кам тас пару, тас вам челмейдо, прикиньте, просто ноль тас, мне хтарда еще кам жестко отстаргет ватер. Бедик давайте улик-то, улик прижирден шырып, спустын жақтардан тас сардым барлығын фармитет үйе хом жасап. О, шыққан бойдан алдымда миллион тас шықты. Ё-майо, мадам бері ұшаққа келу керек. Да ё-майо, серьезно? Ноги атқан оружиемен ба или садақпен ба? А, о, садақпен го. Жуча, дорогой. Ендігі вайна кетеді қазір. Ё-майо, мен бүгін тигіз алам ба? Арада тигіз алмайды, мен де оған тигіз алмаймын. Ё-майо. Зорға өлтірдік ау, баланы зорға өлтірдік ау. Все, братишка. Отдыхай. Ну, привет, привет тебе. Привет ты, да? Так, 16 мың тас бар, енді бізге топливо керек, кішкене печке қоятын. Все, енді үйді апыт жетеміз. Мынандай тұрымыздың, бізді точно рейдіп кетеді оң. Так, арбалет жасалайшын. Мына лукпен шыны керек бар оң, вообще шашадым мен бар оң. Арбалетпен әйтеуір кішкене болса да преимущество болады оң. Тезірек апыт етейік, а то калаш істер жүр. Сбривать это стара. Походу на лардинге. Чисто антирейд кишгур жжин калашистерго 100%. Поэтому... Шиф-шиф-шиф-шиф. Хлопцов говорит, под протезерик. Енді кишкене олса да бір... защищенный его имс. Буферлер толп тур. Дәл алында гам рейд кету атыр айом. Мы походу бір калашист одим, походу рейд ету атқан. На еду рейд ету атыр одим, турель вар. И пока компонент пенель жрым. Калаш сырдың қолынан өліп атырқ, өліп атырқ. Тезірек Томиган скрафтет ол көрікті, Томиган мен айыру көрік, ол жектерді. Гвоздамет скрафтет бар о, келу год, мяқа негізінде бар о. А, не уже антирейдер бар атыр. Автомат пен. Мен, на не не керек чесу атырмай, сонда мұ? Барк бірек, екеуінің біреуі қыпсаз қалат шар. Пайдаланып кетерміз. Сыртында охотник жүр Томиган мен.
Оның артынан зат атып атыр. Пистикпен өлтіріп тұрсат оның артынан. Йомай, мынақтан калаш есі шыр. Да, зачем ты меня стреляешь, алё? Калашист отчищу данда. Калашист вообще кам похеру. Антирейдерлер гильватор. Сонда да кам сочилдер ляхтер ватор. Давай, давай, давай. Кот сет, кот сет, кот сет. Мне калаш ног потень. О. А, турель трюкен гомнанын. Понял. Ну, брага, дим ультрадым, да? Анан турелдер тұр, прикинь, турелдерінің солшын екен қорқпай тұрған анау деген. Оу, кровать. На, кровать үйге қою керек та. Мынаны далаға лақтырып тұсау керек болып тұр. Так, осыдан былайынан былай үйсіп қақпай атшарымды отырым. Атын жасып қояйық, конечно же. Үйде қаймыз. Жаңа үйімнің алдында бір коптер тұрды. Оны ұш фокус қып өтті бір өлер. Жақсы, жақсы. Маған деген үшін коптер керек жеге. Жаңа бір адам мен договориться етіп қойдым. 30 сачелге 6000 сера. Плавленный 6000 сераға 30 сачел сатам дейді. Менде үйде плавленный бар. Поэтому, первый коптер тау керек. И сосын, нехта рейдиту по-любому невозможно. Иду из-за инкуртсендру, клин калаш сержир. Опа, нехта... Опа, попал в ловушку, дит. Ооо, рейдиту от панжирнен. Походу, мной его дим, да? Я-я-я. Чеги, дель усы. What the fuck? Олда берданка. Так, бір сачелі бар жеге бізде. Зыстамыз на жерден. Конечно же, туына жерде бір адам кетіп баратыр әне. Походу голы ау дейм. Но бізге тиспеш үшін арғары кет. Албасы қорқыт жүрек. Нормально. Чеге ана лавуш кетсіп болған. Кәз қайтадан келеміз. Так. Біз үйдеміз енді бәрі заттар салу керек. Ана манағы адам жаңа лавуш кетін қайтадан. Гантрапты қайтадан байтетіп отыр ана деген. Жаңа естідім. Бар хабар алып қайту керек. Үсімде мына жақта тағы рейд кетіп жатыр. Йо-мо. Просто кәм жесткий сервер мынау деген бар ғой. Жаңа үшелерді қайтадан атысты жерге. Кішкене чихап алайық. Екі үш адам жүру мүмкін бұл жерде. Бұл соло сервер ғой бірақ та. Анау ішінде ме екен? Йо-мо, АВМ-дер мен атып жатыр. Ана әлі гантрапты байтету керек. Ішінде болса қа шығады ғой. А жоқ, сыртында бір адам өліп жатыр. Гантрап не істелмеген соған қарағанда. Ешкім кірмеген болып тұр. Мен гантраптан тезірек өтіп кете аламын ғой. О. Найс. Найс, найс, найс. Найс, найс, найс. Гантрапты ешкім кіргізбейді қазір. Гантрап бар ғой. Поэтому керек заттардың барлығын аламыз. Тихо. Ішінде отыр анау. Ішінде мен отырмын, то есть. Так, на жақта керек емес заттарды лақтырамыз. Что? Еманоман, екі хетшоткам жоск салып тастады просто кәм, без шанс. Так, ана стопудово гантрап сындырды. Томсының оғымен. Енді ол ішін лутать етіп жатыр. Ол по-любому шығу керек или шығып кетпесе. Шығып кетсе де бар ғой, ішінде миллион лут болды. Анау бәрін алып жетіспеген шығар. Бізге де бірдеңе қалдырады шығар. Ішінде күте отыр ма екен әлі, а? А жоқ, ішінде. Шыға ма келе, хом жасай ма екен бұл? А жоқ, есік қойып саған мынау шкафын сындырып жап жаңа. Бәлен жеге. Йо-моя, жесткий шанс еткен. Просто лагать етіп кетті да. И екі хедшот сразу салып тастады ғой маған префайермен. Бәлен, что-то не чисто бар ғой мынақтың адамдарында. Походу бірдеңе бар бұларда бар ғой. Ема, миллион оружие жеге көріңдер ғой. Әдемі шанс еді негізінде. Ох, йо-моё. Б
Блин, не надо, черт, не надо. Чима на уйдущий шкан, о. База же. Ай, она калашистка ахтангелю уйдет. Ё-моё, она мал калашистка ахтангелю уйдет, алё. Калашист, акашник пинат сотр. Найс. Изучайте то, их-то сразу бары, в общем. Меня шприц халдма и на изучение, барго. ЛДД шанс парсех, минуем еще. Кайта руга. Она калашист ультрак пыругрик. Шанс вирт пронда пайдаландеп, не зреет план меня на там газах. Так, на лучник мецпр. Походу хазмачик мецпр, я. Шанс был, хазмачик ультрак простого. Хорош, красавчик. Найс. Хорош, найс. Слай, пайдалан в колу игроку. Жатал вас. Ножаво, мин ультрак петкен, томч. Найс. Так, синденьор. О, толк на изучение. Красавчик. Так, на базу сразу же. Не, Томпсон не изучит легенджок, поэтому... Томпсон дигабар поет черм. Так, тут сок не изучать темс, и потом красный патрон, да? И... Сачель изучать толгрик бирса. Право, он сачельге, их сачель уганда, идеальный улад нет просто. Она еще не казар, без ги бабовку грик плодом. Вот бабовку не шахтан тавал мэмс. Короче, он да сатуал грик плодом за серого. Узер Гургендерингзи бол серверде деген рейд просто бешеный жасалады екен. Именно соло серверде и рейд жасаған сайын антирейдерлер кәм просто миллион керет. Менде соны пайдаланам тез көтерілу үшін, тез автоматтар, тез ресурсы жинау үшін менде антирейдке барам деп шештім. Так, на калашисты ультра тұрс. Ультру керек енді, қалайда. Меніңше даже калашист емес сияқты, но ол ауыр ол. Хазматпен жүргенде барғанда, мана калашист деген топсетпен жүреді. Әне ішінде жүр. Ааа, мұнау деген. Походу, рейдерге кіріп баратыр, походу. Е, мұна рейдер емес. Антирейдер мұнау. Үйіне қарата кіріп баратыр, мен сөгізді артынан атып атырым. Давайте бізде кіріп бірік. Мана ішінде отырады бұл деген бар ол. Бұрышта отыр, просто бұрышта отыр, ё-майо, просто бұрышта отыр. Келсе четіспей алғанын бараш. Мен наған 100% омикпен баруын біректім мен. Ішінде жоқ екен, на қазына түре. Үстін гаражка, на даканса дарай жетпеген, по-моему, или... Даканса дарай жетпеген, или қашып кеткен бұл. Ааа, мне на еде тратан газы кенгу. Ага, мне на не антират пенджер жавжана делял дым да ту унитр. Хаз натуре, кил. Кто алам. На гаптал нам раньше. Кеатр не там гангдап. Жатал васта. Жанго, дель жанго брикш. Опана. Ну ты ешак натуре. Казми, его порцем назад таран, да? Табр Томпсон плюс. И потом кайтик берем на джерги, ворот 100%. Анан уйндел, уйндел, нотр черн даже ворот, газ. Ту не, оно антират, мы кайта там баратра, она его ворота жанра. Тихо. Син рейджит от СМГ, а жок бруд ультра тот, но бирден кумин. Бергель алвост. Хайда воротсын. Ты куда, дружок? Ха. Хайтып. Берден кумда алвонсын о. Найс. Кішкене бір заттар изучать еттім, в общем. Азмаз бірден изучать еттім. И потом кішкене. Үйді да строить еттім, айтпаш.
Оружилардың барлығын VBO деткеннен кейін, тағы да бір ресурстар фармить етік белін таз ағаш дегенде. И потом одан кейін үйімді жос күлкейттім, маған тезірейт жасып тапсама үшін. И сол баяғы антирейт. Маған деген әр түрлі зірвичеті веші солар керек. Поэтому үлкен рейтке жүгірдім. Оооо, нақта жүген калаш істер екен ғой. Туу не тұр әне. Әне жүбірі кетіп атыр, әне бір-бірімен атса тұр үшім. Так, құлады. Я давить етіп сатшы ап жаңа. Ана пока лутать сатқан кеземе өтіп кетінші. Опа, оны артына LRK-ме өлтіріп сат. Йомай, чызы засада. Енді мен ананы өлтірім керекпін. Нормально, сачел дакедвич сатқан кезде біз кіріп кетуіміз керек қой үшім жеге. Лена, қазы кенде топ сетті. Так, найс. Один дед. Чё? Ема, чё за лаги? Ай, натуры крыса екен мұна, чорт тауар оған, и вовремя серверде лаг айтшет. И бірақ менде сдаваться айткен жоқ, мұн қайтадан келдім бұл жүрге. Аяқта бір жүр әлі. Әлі бір адам жүр. Номинация қойру керек. Походу мұнау үйіне қара таваратыр. Каупынға шықсын. Оо, калашист мұнау. Мен бірақ тегіз алмадым жаңа, прикинші. Олда маған бірақ тегізген жоқ, но. Но, рашшет ватыр мені. Оооо, дүйді. Ар жақтан тағы бір қазы кен келатыр. Ар жоқ, но. Зат қо, бомж қо. Найс. Просто идеальная попытка. Просто Дима джиги. Енді хом жазу жүргір үйге қарата. И сомен оттық. Хууу. Бой. Найс. Білдім бару, ақыры барып кәм выбивать ішем дедім бару. Ақыры выбивать ішем дедім. Еттік. Нормально джиги. Просто идеальный. Екі калаш в плюс просто. Просто идеальный. Как раз бабовка джиги. Как раз бабовка, да? И еще бізде сачил бар. Так, бізде үйде деген миллион компонент жеге. Бізге деген қазір данный момент скрап керек. Оны скрап шару үшін бізге на компоненттерің бәрін переработке тұғы керек болып тұр. Так, налардың бәрін переработке лақтырайық енді. На жақтан да ящиктер бар, солардың бәрін лутачит олайық. Так, идеально олар. О. Так, ууу. Сочный болды просто жеге. Просто идеально. 900 почти 1000 скрап. Да все, джиги, изучать болт барлаган. Мингуемся вообще идеально улган цех тот джиги. Узеринкам, комментариях жас кутингер. Дельгазер, дельгазер жас басангер. Барлаган с нуля востап. Надо и достижение гежиту индекс кине. Не знаю, надо за тарда жинал. Эреда ну холм на киле вирмите. Мега, узеринкам, болт пыткин соно. Так, в общем, джиги, блай бзи. Идея блай газер. Бізді бәрі барлық заттар скрафтет тұқы дұрыс па, то есть изучатет тұқы. Енді бізді деген нажақтарда деген слишком көп рейт қолымызға деген зат алып алайық топлива, и потом коптер іздейік. Вообщем пустыне жақтардан, бір шет жақтардан, бір островтан ба даже бір үй тауып алып, соны рейдит ет жарымды отырым бұйырса. Ооо, коптер, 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 коптер. Таптым ау сені. Идеально в тайминг просто. Все домой. Коптер тапқаннан кейін, конечно же, рейд жасайтын үй іздеу керек. И бірақ үй іздеуге коптермен шыққанда мынандай нән үйлерді көріп серьезно шошыдым. Мына жақта как будто соло сервер емес, кәм клановый сервер сияқты. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай просто кәм гигант үйлер. Осының барлығын көріп үй іздеп келе жатқанымда алдымнан бір енді үй салып жатқан адамды кездестірдім. Ана голый ма? Кіріп кетті үйіне. Има наған деген чезірек сәчел алып көлі көрек наның үйіне. Үй құрта қандай.
Үйім жап жақын, и еще мен коптермен жүрмін, поэтому тезірек уақыттың барлығын терәтетпей, үйімнен барып сәчел алып, осы үйді рейзеттем деп шештім. Шығал еңнен, ретишка? Так, осы яри шкафы. Последний сәчел. Идеально. А лутының бәрі не қалып кетті ғой мынау? 100% все қалып кетті ғой. Осының арасында кто отыр ғой, яри. Серьезно? Че? Кімге тапа жасады мынау сонда? Кімге тапа жасады мынау? Дәл осы жерде мен де түсінген жоқпын. Шынымды айтсам, біреуге тапа жасады ма, или бұның бұрыннан үйі болды ма, соған хом жасап кетті ма, мен тезірек сәчел алып келем дегенге шейін бұл походу мен рейд ететінімді біліп үйін тастап қашып кеткен сияқты. Но бірақ қайтадан ол үйіне ресурстарды апарып қайтадан автоматпен келді. Айма, қалай қашып жетісіп кетті мен соны түсінбей тұрмын да. Бүкіл ресурсың өзіңде болса екен, пожалуйста, бүкіл ресурсың өзіңде болса екен. Ясно он. Ясно, бұл адамның бір досы болып тұр, 100%. Дәм болсын, 15 сәчелім кетіп қалды. Йо-майо. Мына жақта да город бандитов, те жақтарда да үйлер көп екен, мына жерлерде. Мына жақта енді атсу кішкене қиындау болады ғой енді. Не дегенмен, город бандитов ату мүмкін. Поэтому осы үйге рейд жасап тастаған дұрыс болар ау деп отырмын жеке. Как вы думаете? Потологында сірә буфер жоқ мынаның. Мен қазір жарысам мына жақтарды маған город бандитов ата ма екен? Не, по-любому атады шығар деп отырмын бар ғой. Потому что взрыв жасап жатырмын ғой мен. Мен осы үйге метка қойып кетемін, в общем. Осы үйді рейд жасап тастаймыз жеке. Осы үйден окупқа шығатын шығармыз деген ойдамын енді жеке. Окупинг болу керек болып тұр ғой 100%. Так, жиге, в общем, 25 сәчел шықты. Мен ана үйдің есігінен барсам да болады, негізінде бар ғой. Негізі есігінен барған дұрыс болар ғой. Шкафын сындырып засорить етіп тастаймыз ғой. Ё-моё, мына үй онлайн, прикиньте, жиге. Мына бала онлайн. Әйелі мынау ма? Шумить етіп жатқан. Ема, мына жақтардан. Қалай рейд жасасақ болады? Екі адам онлайн сияқты ғой даже мына жақта жиге. Жестко наблюдение кетіп жатыр. Прям жесткий. Мына үй бар ғой міне, мына үйдің адамы. Мына үйдің иесі болып шықты, прикиньте жиге. Еще ол қазір айырдропқа кетіп баратыр. Так, менде шанс бар да негізінде да. Ана айырдропқа кетіп баратқан кезде мына үйін бақыт етіп тастауға. Так, жиге. Город бандитов атады екен ғой. Ана пока что айырдроп лутать ете берсін. Давай, жарылшыш. Эй, су жарылып болмайды, ё-май, қаздар құсап. Идеально. Так, найс, последний. Эй, сен жарылып болмайды. Бля, базар жоқ. Базар жоқ, сәчелдерім ай, базар жоқ. Сендер красавчиксіндер, полностью бәріңе айтайын, сендерге айтайын. Дәл осы моментте шыны керек кәм, просто ішім жаңып кетті жеген. Дәл последний сәчел жарылған кезде ғана анау келіп артымнан атып тастайды, еще сәчелдерімді жарылып болмайды. В общем, білмеймін кәм, түсініксіз жағдай болып қалды, еще жаңағы жерде мен рейд жасап болғаннан кейін, жаңа ішім жанғаннан кейін енді кішкене демалып қайтайын деп шештім. Демалып қайтып бір сағаттан кейін келсем, үйімді рейд етіп тастаған. И одан кейін қайтадан басына дамуға вообще желание болмады. Енді сендерге барлығы ұнаған деген ойдамын. Өздерің көргендеріңізде мен вообще бомж болдым. Басында ешқандай да лут болған жоқ менде, ешқандай изучение де болған жоқ. Осындай нән үй салып, осындай әртүрлі даже акаға дейін жеттім ғой сәчелмен жеге. Енді сендер осыны қолдайды деген ойдамын. Бұл соло выживание. Менің ойымша сіздерге ұнады деген ойдамын. Енді сіздерден тек қана лайк и комментария, и каналға жазылуларыңызды сұраймын. Бұйырса келесі видеода кездескенше, алдағы уақыттарда әдемі стримдер болады, соны күтіңдер. Давайте жеге.